Абай Құнанбайұлы 19-шы қара сөз. Адам ата-анадан туғанда есті болмайды. Естіп, көріп, ұстап, татып ескерсе, дүниедегі жақсы-жаманды таниды дағы, сондайдан білгені, көргені көп болған адам білімді болады. Естілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген кісі өзі де есті болады. Әрбір естілік жеке өзі іске жарамайды. Сол естілерден естіп, білген жақсы нәрселерді ескерсе, жаман дегеннен сақтанса, сонда іске жарайды. Сонда адам десе болады. Мұндай сөзді есіткенде шайқақтап, шалықтанып, не салбырап, салғырттанып естісе, не есіткен жерде қайта қайырып сұрап ұғайын деп тұшынбаса, не сол жерде сөздің расына көзі жетсе де, шыға беріп қайта қалпына кетсе, естіп есітпей не керек? Осындай сөз танымайтұғын елге сөз айтқанша, өзіңді танитұғын шошқаны баққан жақсы деп бір хаким айтқан екен. Сол секілді сөз болады. Ұлы Абайдың сөздерінен есті мен ессіз адам туралы көп ой келеді. Ессіздіктің тамыры сол заманнан бастау алды ма? Әлде қайда ерте бастады ма? Әйтеуір заманымыздың үлкен мәселесі болып жатыр. Ессіздіктің барлығы үйдегі тәрбиеден келеді деуші еді. Қазір қоршаған орта дейтін болыпты. Дегенмен, менің ойым заман талабына сай, ата-ананың балаға тәрбие беруге, естілікке үйретуге уақыты жоқ. Ал қоршаған ортаға келетін болсақ, қоршаған орта тек ұялы телефондағы түрлі желілер болып кетті. Шетелге еліктеу тағы бар. Дегенмен, көпке топырақ шашпаймын. Есті адамдар көп шығар деген ойдамын.